Түркістан қаласының әкімі тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында жерлестерін қуантып тастады. Қала әкімі Әлібек Өсербаев өңірдегі әлеуметтік жағдайы төмен 125 отбасыға өз қаржысы есебінен бір жылғы көмек көрсетті. Яғни қала әкімдігінің мәжіліс залында халықты жинаған әкім жұртшылықты тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Қайырымдылық шарасына тыс қалмаған тұрғын әркез осындай қолдауларға ие болып келе жатқандығын атап өтіп, әлеуметтік қолдауға зәру жандар атынан жергілікті билік пен мемлекет басшысына алғысын жаудырды. Айта кетерлігі, қайырымдылық шара барысында қала әкімі азаматтарға тұрмыстық қиындықты жеңуге талпыну қажеттігін ескертіп, ары қарай жұмыс жасау керектігіне тоқталып өтті. Өздеріңіз білетіндей Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жылдығына орай көптеген қазір іс-шаралар өткізіліп жатыр. Ол жағы барлық жерде, соның ішінде біздің Түркістан қаласында да осындай іс-шаралар жалғасын тауып жатыр. Соның бір айғағы, соның бір саласы мынау осы тәуелсіздік 25 жылдығына орай қайырымдылық акциясын бүгін ұйымдастырып отырмыз. Оның себебі енді мынау қоғам болған соң әртүрлі санаттағы азаматтар бар. Жалпы біздің қаламызда 260 мыңға жуық халық болса, соның ішінде бізде 12235 мүгедек және де осындай санаттағы әлеуметтік осал топтағы азаматтар бар. Сондықтан да осы қайырымдылық акциясын біз бүгін ұйымдастырып отырмыз. Бұл бірінші рет емес, Түркістан қаласында осындай қайырымдылық акциясы өткенде Құрбан айт мерекесінің қарсаңында да біз 254 отбасыға осындай қайырымдылық акциясын өткізіп, осындай азық түлік тарқатып берген болатынбыз. Міне бүгін тағы да соның жалғасын тауып, бүгін міне осы акцияны жалғастырып жатырмыз. Қазірде 125 адамға жаңа осы қала айтып өтті, осындай қоғам болған соң санаттағы азаматтарға осындай біздің көмектесу, оларға әрдайым қолдау біздің парызымыз, міндетіміз. Сондықтан да бұған мемлекет тарапынан бұған қаржы бөлінбейді. Бізде міне құдайға шүкір демеушілер, әртүрлі базарлар бар, сауда үлкен сауда орындары бар, солардың жаңа егелерімен біз келісе отырып осындай іс-шаралар ұйымдастырып отырмыз. Бүгін мысалы жаңа осы 25 адамға, оның ішінде пияз, картоп және де жаңа қанат, шай, май және де жаңа ішінде бір қабым бар, осындай азық түлікті беріп отқан жағдайымыз бар. Бұл осындай іс-шаралар тағы да жалғасын табатын болады. Қайырымдылық шарасында тұрмысы төмен отбасыларға ұн, картоп, қант, пісте май және тағы да басқа азық түлік таратты. Осындай көмекке ие болғандардың бірі Жәмила Төлешова. Ол өзін қолжетімді азық түлік тауарларымен қамтып отырған жандарға дән ризашылығын жеткізді. Әкімшіліктің атынан беріп жатқан көмектеріңізге көп көп рахмет. Мұқтаж жандарға жәрдемдесіп жатқандарыңызға Алла жар болсын сіздерге. Түркістан қаласында жалпы 260 мыңға жуық халық бар. Оның 12235-ке жуығы әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар мен түрлі топтағы мүгедектер жатады. Жыл басынан бері түрлі мерекелік шарада 260 жуық отбасыға күнделікті қажет азық-түлік көмек беріліп келген. Мұндай игі шаралар бұнымен тоқтамайды деген қала басшысы алдағы уақытта да жалғасатынын жеткізді. Жанна Әлімбаева, Әбікен Нарбайұлы, Тұран, Түркістан.